Баршаңызға сәлем достар, сіздермен үрбіш бүгін формасын өте жақсы ұстайтын творожный крем жасайтын боламыз. Бұл кремді универсал деп атауға болады, себебі кез келген тортқа қолдана аласыздар. Мысалы, вупи пайға да, красный бархат, медовик, тағы сол сияқты торттарға. Формасын өте жақсы ұстайтын кремнің құпиясын білгіңіз келсе, видеоны соңына дейін көріңіздер. Ең бірінші қағида, крем жасайтын ыдысыңыз пен миксердің таяқшасы салқын болу керек, сондықтан 5 минут алдын тоңазытқышқа қойыңыз. Екінші қағида, сливке, яғни кілегей. Кілегейді осылай міндетті түрде жақсылап жан-жағын ұрып шайқау керек, және ол да міндетті түрде салқын болу керек, кемінде 3 сағат тоңазытқышта болған дұрыс. Кілегейді ыдысымызға құйып, миксердің ең төменгі жылдамдығынан бастап миксерлейміз. Әр 30-40 секунд сайын жылдамдығын жоғарылатамыз, және тоқтатпай миксерлейміз. Қолдың миксерімен 8-10 минут аралығында осылай қоюланып, өзінің формасын ұстайтын дәрежеге жетеді. Міне көріңіздер ма, қатты болып қалды. Аударған кезде ешқандай кілегей жаңғыда жылжымау керек, осылай өзінің қатты формасын ұстап тұру керек. Енді үстіне творожный сыр қосамыз, оны кондитерлік дүкендерден ала аласыздар. Қандай табиғи түрлерін қосу керек, атауларын мен сіздерге төменде описаниясын жазып қойдым. Сосын сахарная пудра, яғни қант ұнтағын қосамыз, қант қоспаймыз, қант ол іртік-іртік болып қалады, сондықтан қант ұнтағын қосамыз. Бір минуттай немесе одан кем миксерлейміз. Мен бұл жерде 40 секунд миксерледім. Міне осымен болдық, міне біздің креміміз дайын. Бұл кремді барлық кондитерлер қолданады. Сапасы өте жоғары, табиғи, ешқандай жүректі айнытпайды. Тек қағидаларды ұмытпау керек, барлық құрамына қосатын заттар, ыдысы салқын болу тиіс. Тек осыны қадағаласаңыз, сізде дәл осындай крем пайда болады. Видеоның соңына дейін көргендеріңізге рахмет, лайк басып пікір қалдыруды ұмытпаңыздар. Сіздермен үрбіш!